Ассаламу алейкум, қазақ елі, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын, еңбектеріңіз жемісті болсын деген тілекпен біз Таңшолпандар қарай Алматы төрінен жалғастырамыз. Есенсіздер ме, істеріңізге береке, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Маржан, мамандар аптаның әр күніне өзіңді бейімдеу керек дейді. Мәселен, дүйсенбі күні ақшаны дұрыс ұстауды үйреніңіз. Себебі апта басында қаржыңызды қалай жұмсайсыз, соңына дейін солай жалғасын табатын көрінеді. Иә, Қытай халқының ақшаны табу ерлік, сақтау өнер, көбейту даналық деген сөзі осы ретте ойыма түсіп отыр. Бизнестің майталманы Питер Друкер жетістікке жету үшін алдымен ақпарат меңгеріп, артынша істі дұрыстап жоспарлай білу қажет екендігін айтады. Әуелі қаржы саласында сауатты болыңыз. Ақшамен дұрыс жұмыс істеудің ережелерін жетік меңгерген жөн. Ендеше апта ырысты басталсын дейміз. Несібелеріңіз арта берсін, бұл кеңесіміз кәделеріңізге жарасын. Ал енді студиямыздың бүгінгі құрметті мейманымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта әнші, актер Әсет Есжан. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Әсет, қайырлы таң. Ақша мәдениеті турасында не айтар едіңіз? Ақшаға жалпы қаттысыз ба, үнемшісіз бе? Ақшаны енді өзімнен аямаймын. Бірақ жайдан жай негізі шаша бермеймін деп айтатын едім. Ал енді ақшаны жаңағындай дұрыс ақпараттар беріліп отыр, дегенмен де рыздық беруші бір Алла. Иә. Жақсы. Ал енді шығармашылығыңызға көшсек, Әсет Мырза, осыдан болғанда былтыр сіз Ғабит Мүсірепов атындағы жас өспірімдер мен балалар театрынан жұмыстан кеттіңіз. 6 жыл сол театрда жұмыс істедіңіз. Жеке шығармашылықпен айналысу үшін осындай шешім қабылдадыңыз, иә? Бүгінде енді жеке шығармашылығыңыз қалай болып жатыр? Жеке шығармашылық, шүкір енді 6 жыл театрда уақытым бос өтпегенде көзім жетіп отыр. Өйткені қазір шетелдегідей біздің Қазақстанда да театр өте дамып жатыр. Яғни жеке театрлар қазір қолға өте жақсы алынып отыр. Сол үшін осы былтырдан бері жұмыстан өз еркіммен кеткеннен кейін, 3 айдан кейін Асылбек Боранбаев ағамыздың ТТТ театры бар. Негізі ол комедиялық жанрдағы театр, бірақ ол театрға кәдімгі драмалық жанрда спектакль қойып ол кісі. Сол жерде басты рөлдердің бірін сомдауға шақыртылдым. Контрактпен, яғни спектаклімді ойнаймын, одан кейін өз жөніммен жүре беремін деген. Бұл қандай спектакль болды? Ол жерде сюрприз деген спектакль болды. Дулығақ Молда, Рахман Омар, Асылбек Боранбаев сынды өнер майталмандарымен сахналас болып, 5 адамдық спектакль өте көрерменнің жақсы ықыласына бөленіп, осы қалада бірнеше жерлерде ойналды. Болашақта гастрольге шығамыз деген үлкен ниет бар. Жақсы, шығармашылығыңыз тоқтамаған екен актер ретінде, иә? Сондай-ақ әнші ретінде сіз алғашқы Сезім атты әніңізге бейнебаян түсірдіңіз. Жалпы осы бейнебаян туралы айта кетсеңіз, ерекше екен. Шын мәнінде сіз ұстазыңызға ғашық болдыңыз ба, өзіңіз жайлы ма деген ой келеді екен. Бейнебаянда негізі кішкентай бала ұстазына ғашық болады, көрермен қауымға айта кетейік, ақпарат болсын. Негізі мынандай болды, менің осыға дейінгі ән әлемінде 1,5 жылдай ғана уақыт болды. Театрдан шығардың алдында ғана басталынған дүние. Содан кейін бір жағынан театрдан кетуіме де себеп болған өзім жеке шығармашылығым, яғни актерлығым, театр болсын, кино болсын, әншілік болсын кеткеннен кейін қызу жұмыс басталынып кетті. Шыны керек, ай сайын 1,5 айда клип шығып отырды. Бірақ басында енді тембріме байланысты көбінше баяу әндер айттым да мен. Содан кейін жігіттер жаңа айтып жүрді, мен өзім жаңағы мына алғашқы сезім деген клипте тонкий деген сөз бар да. Енді бәрі айтады, неге тонкий, неге ол орысша ол жерге сөз қосылған. Содан кейін біздің арамызда мынандай нәрсе бір әзіл болып кеткен болады. Мен бірден айтсам да, ей, сен осы тонкий жігітсің, әзілдерің тонкий. Сөйтіп жүргенде мен жаңа мынандай бір би шығардым өзім. Өзіміз достар жиналған жерде, мына биіңде тонкий екен сенің деген сияқты. Қандай би көрсетіп жүрмісің? Ол негізі мынандай бір қолмен биленеді. Қимылдары мынандай кішкене жұқа әзіл дейді ғой бізде, сол сияқты. Тонкий прикол деп сөйтіп жүрдік та. Содан жігіттер айта бастады, осыны бір клипқа қосайық. Саған да бір тез ән жазу керек сияқты, шығармашылықта қатып қалған ештеңе жоқ. Ол 10 әнді баяу жинап алған, мен гастрольге де шығып көрсем, халыққа кішкене көңіл күй сыйлайтын әндер керек екенін сезілді да. Содан кейін осы ән жазылды. Бұның сөзінде де бір бала кезде ұстазға ғашық болушы едік қой деген емес, ойда жоқтан ән шықты да. Бірінші Ұшқын Жамалбек менің музыкалық продюсерім, най-най-най-най-най-най-най-най-най деп шыққан кезде жанымызда Мөлдір айтпай отырған ақын, біздің студияға келіп жүретін Мөлдір айтады, ойыма бір сөз оралып тұр. Қандай? Алғашқы сезім отаны мектеп деп басталса қалай болады дейді. Содан кеттік те. Сөз ұнады маған, сөз бірден сол жерде осы сөз болсын дедік. Содан кейін жаңағы біз енді Угай Продакшн деген біздің кішігірім өзіміздің ұйымымыз бар, ұжымымыз бар. 1 жылдан астам уақыт жұмыс істеп жатыр.
біз ол жерде клип та түсіреміз. Сценарийін жазамыз өзіміз. Иә, енді осы бейнеклипке кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Тыңдармандарыңыздың тарапынан біраз сын пікірлер де айтылды, иә? Осыған қатысты өзіңіз не дейсіз? Сын пікірлер айтылғанда, клипті соңына дейін көрмеген кісілер сияқты менің ойымша. Өйткені біз ол жерде бір мынандай пікірлер келді де, мұғалімнің дәрежесін түсіріп, ол кішкентай баланы мұғалімге ғашық болғызып, біз ол жерде мұғалімді ешқандай бір ашық-шашық көрсеткен жоқпыз. Бала ғашық болатында екеуі қол ұстасып мектептің артында жүрген жоқ. Тек қана баланың менің өзімде де болған 8-ші сынып оқып жүрген кезде бір ағылшын пәнінен беретін бір мұғалім болған бізде. Сол кісіге деген бір ол кісінің тазалығы, өзіне деген ұқыптылығы, сөйлеген сөзі, балаға деген бір тәрбиесі білмеймін, сол бір қызығып қарап отыратын, сол сияқты ғана біз сезімді берді. Клиптің соңында мектепке басқа бір жаңа оқушы келеді, қыз. Жігіт соған ғашық болады. Екеуі жаңағы шашынан тартып, ойнап күліп кете береді деген сияқты. Сол соңына дейін көрмеген кісілердің пікірі шығар деп ойлаймын. Иә, бірақ енді қарап отырсақ, алғашқы сезім әнінің сөзі енді мөп-мөлдір поэзия ғой, бірақ тонкий деген сөзді қалай қостыңыз? Мен де түсінбей отырмын, шынымды айтсам. Енді достардың арасындағы әзіл қалжыңы ғой, Әсеттің. Енді тағы бір негізгі жаңалығына көшейікші. Әсет бауырымыздың үлкен жаңалығы бар. Алдағы қараша айында Алатау дәстүрлі өнер театрында «Жыр жолбарыс» деп аталатын Жамбыл атамыз жайында бір мюзикл көрерменге ұсынылады, иә? Жамбыл атамыздың рөліндесіз, иә? Бұйыртса. Енді жыр алыбы Жамбыл атамыздың рөлін сомдау оңай емес шығар. Әрине, негізі бұл да бір шығармашылықтағы, жаңағы айтып отырмын ғой, театрдан кеткеннен кейін тағы да мен сол театрға шақыртып алдым. Ол бір жарым жыл бұрын ашылған театр. Ол жерге де осындай мені шақырды. Бірінші келісті, осындай Жамбылдың рөлін сомдауға қалай қарайсыз, өйткені сіз ән айтатыныңызды білеміз, актер екеніңізді білеміз. Бірақ мен ән айтқанда да мен эстрада бағыттан айтып жүрген адаммын да. Мен енді кішкентайымыздан домбыра ұстағанымызбен дәстүрлі әнді жетік оқымағандықтан, ал Жамбылды білесіздер, Жамбыл деген жерде бірден дәстүрлі ән, айтыс, жыр көз алдыңызға келеді. Сол үшін мен біраз ойландым. Бірақ мен үшін бір белес болды да, неге оны мен меңгеріп алмасқа, неге мен бір 2-3 айымды осы нәрсеге жұмсамасқа деп, күз айында жоспарланған бүкіл гастрольдік сапарды сырып қойып, осыған кірісіп кеттік. Бұйыртса, қарашаның 16-сында Алатау дәстүрлі өнер театрында сіздерді күтеміз. Жақсы, 16-шы қараша күні Алатау дәстүрлі өнер театрында. Жыр алыбы жайындағы спектакльге көрермендерді шақыра кетейік осы жерде. Бұл енді мюзикл, жаңа жанр, яғни дәстүрлі ән, бәрі жанды дауыста айтылады, ешқандай жазылған фонограмма деген нәрсе жоқ. Би сахнада 30-40-тай адам жұмыс жасайды. Үлкен бір Құдай қаласа дүние болайын деп тұр. Бүгінде таңнан кешке шейін сол қойылымның дайындығындасыздар. Сол қойылым дайындығындасыздар. Және Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының тапсырысымен арнайы түсірілгелі жатқан, не болмаса қазір түсіріліп жатыр ғой деймін, «Теңбіл доп» телехикаясына негізгі рөлдердің біріне бекітілген едіңіз, одан бас тартыпсыз. Неге? Өйткені ол рөл келген кезде жаңағы телевидение деген енді сөзін шынын айтайық, театрдан қарағанда қазір халыққа халық көп көреді, сен танымалдылығың ол жерден көбірек артады. Сондықтан да басында үлгеремін ғой деген менде бір андай нәрсе бар да, шетелдің актерларын көріп аламыз, 3 сағат ұйықтап та жұмыс жасауға болады, неге мен жастық шағымды өткізуім керек деген сияқты принциппен анағанда үлгеремін, мынағанда үлгеремін деп мен контрактқа қол қойып қойғанмын ғой тіпті. Сөйтіп жақындаған кезде сезе бастадым, Жамбылдың да премьера жақындай бастады, таңнан кешке дейін дайындық, дәстүрлі ән игеру қиын, жыр. Содан кейін хабарластым режиссерға, тікелей звондадым 5 күн қалған кезде. Осындай жағдай болып тұр, ертең мен сіздерді ұятқа қалдырып қоятын сияқтымын, ол жақта алынатын локация бар. Сөйтіп ол кісі өте үлкен түсіністікпен қарады, жақсы. Ренжіген жоқ? Ренжіген жоқ. Сөйтіп ертесі күні айттым, ертесі бір күн актер іздеп көріңіздер, табылмаса мен ойнайын. Сөйтіп шүкір актер табылып, ол жақтан өз еркіммен босатылдым. Өйткені еккен менің басын ұстаймын деп, ертең қиындық жағдайға қалып қоймайын деп ойладым. Маржан, көрдің бе, Әсеттің қандай сұранысы жоғары актер, иә? Тіпті рөлдерден бас тартып жатыр өзі. Содан кейін жауапкершілікпен қарайтыныңыз өте жақсы қасиет қой. Негізінде тағы қосымша әріптестеріңіздің де бейнебаяндарына түсіп атсалысады екенсіз. Саят Медеуовтің «Әке» атты әніне, яғни бейнебаянына түстіңіз, иә? Басты рөлді, яғни әкенің рөлін сомдап шықтыңыз. Қарап отырсақ, енді өзіңіз жас болсаңыз да, бір жылдың ішінде 5 бейнебаян түсіріп үлгердіңіз. Саят Медеуов ағамыздың бұл алғашқы бейнебаяны. Негізі бұл бейнебаянды түсірген менің досым Мерей Маханов, екеміз бірге оқығанбыз. Қазіргі таңда жақсы режиссерлардың қатарына кіріп келеатыр ғой. Мерей маған, мен негізі кішкене сценарий жазатын әдетім бар да, өзім 6-шы класстан кейін осы қалаға келіп, қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын Абай атындағы нөмірі 1-ші мектеп интернатта оқығанмын. Сондықтан да бір сценарийін өзім жазғам, сосын жаңа Саят ағамыз айтты, осы бауырымыз келетін сияқты, түр тұлпаты да
осы жігіт ойнаса қалай болады, өз жазған дүниені ойнаған оңайырақ шығар деп. Оған дейін Саят ағамызбен енді әнші ретінде көрген жерде амандасып аға ретінде таныспыз. Сөйтіп ол бейнебаянды ойнадық, оның артынан Назар тобының, Мөлдір Әуелбекованың продюсерлігімен құрылған Назар тобының клипінде да тағы да бірақ сол әкенің бейнесі, бірақ екеуі екі түрлі әке мүлдем. Жақсы, шығармашылығыңызға табыс тілейміз өзіңізге. Әрдайым сәттілік серік болсын, биіктерден көріне бергіз. Мына сұхбатқа берілген уақыт өз мәресіне жетті. Енді сіздің әніңізге кезек берсек, қандай ән орындап бересіз бүгін бізге? Енді соңғы шыққан ән, қазір қызу талқыға түсіп жатқан алғашқы сезім деген атты әнін орындап берейін. Бәрекелді, микрофонды ала қойыңыз. Әсет Есжан, сіздер үшін ұлттық арнаның төрінде құрметті көрермен қауым ән салады. Қабыл алыңыздар. Сезім отаным мектеп, өзіңді көріп өртендім отто. Махаббат желі соқса да леп боп, өзімді тыйдым сезімді шектеп. Айтымды де таңда да нұр төгесің жаңғана, бар әлем өзіңе қарайтындай таңғана. Ағасында болайын болмайын сонда да, бұл ұстар сезімді ешкімде арнама. Сөзі заң еді бізге, мұғалым сөзі заң еді бізге. Шығарып салушым жазда да күзде, сағынып өзіңді жүрсем де түзде. Келемін жанам өмір түзбе. Түнде де таңда да нұр төгесің жанға да, бар әлем өзіңе қарайтындай таңдана. Ағасында болайын болмайын сонда да, Бәрекелді, бәрекелді. Құрметті көрермен қауым, Әсет Есжан сіздер үшін ән салған. Біз тон кибіңізді дұрыс білетік па, сәке? Дұрыс, өте дұрыс білемін. Осылай, шамамен. Тағы да көптен көп рахмет өзіңізге уақытыңызды тауып келгеніңіз үшін. Табыс тілейміз өзіңізге. Рахмет. Шығармашылық шабыт тілейміз. Биіктерді бағындыра беріңіз. Көп рахмет айтқандарыңызға. Әсет Есжан біздің бағдарламада қонақта болды. Таңшолпан бүгінге осымен өзінің жұмысын аяқтайды. Құрметті көрермен қауым, басталған жаңа апта сәтті, табысты, жемісті болсын. Ертең ұлттық арнада кездескенше. Сау болыңыздар ағайын.